Оралдық жастар ұлттық қазына атты қазақ халқының төл спорттық ойындарын насихаттауға арналған жарыс ұйымдастырды. Тағылымды шараға өңірдегі жастар ұйымдары қолдау көрсетті. Ұлттық спорт түрлері бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің базасында өткен жарысты сол өңірдегі тілшімізде көріп қайтты. Жексен Жұмағалиев Жаханша Досмұхамбетов атындағы педагогикалық колледждің студенті. Келешекте дене шынықтыру пәнінің ұстазы атанатын жас жарысқа тыңғылықты дайындықпен келген. Міне қарсыласында атынан аударып түсірді. Аударыспақ нағыз ер адамдардың ойыны. Мұнда білек күшіне қоса әдіс айланда жеткілікті болу керек дейді жас спортшы. Біріншіден жеңіс емес, бұл артымыздан өсіп келе жатқан балдарға, іншіктерімізге үлгі болып, оларда осындай жетістіктерге жетсе деймін. Ұлттық қазына дегеннің атында болып жатқан жарыс. Осындай жарыстар көбірек өткізу керек деп ойлаймын. Шара барысында жастар қамшы өруден шеберлік сабақтарын қызықтап, атпен серуендеуге мүмкіндік алды. Сонымен қатар қазақ күресі, арқан тартыс, жамбы ату, тоғызқұмалақ секілді ұлттық ойындарға қатысты. Тек қана осы спорт түрлері емес, сонымен қатар жастардың өзі қызықтыратын заттар, яғни ұлттық киіммен келу. Бұрынғы кезде мысалы алты бақан тепкенде қалай қызық болған, сол дәстүрлерді дәріптеп жастар арасында осылай қызығушылығын таныту мақсатында жүргізіп жатырмыз. Елбасымыз бастап үлкен ой салған рухани жаңғыру мәселесі шын мәнінде сөз жүзінде емес, іс жүзінде жүзеге асатын уақыты бар. Ол біздің ұлттық үлкен бабаларымыздан қалған мұраның бір керемет алғышарттарын тағылымын кейінгі жастардың бойына жығыстету ғой деп ойлаймын. Ұлттық қазына сайысына негізінен 14 пен 29 жас аралығындағы жастар қатысты. Олар ұлттық тағамдар түрлерін өздері дайындап, театрлық қойылымды тамашалады. Рухани жаңғыру аясындағы осындай тәрбиелік мәні зор шаралар жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24.